Осыдан тура бір жыл бұрын Алматы облысында орналасқан Шелек дәлізінде Самұрық энерго холдингі жел электр станциясын тұрғызып, оны іске қосты. Аталған жобаны жергілікті компания Қытайдың Power China корпорациясымен бірігіп жүзеге асырды. Шелек жел электр станциясы Алматы қаласынан шамамен 150 шақырым жерде орналасқан. Бұл станцияның құрылысы Қазақстанның оңтүстігінде электр энергиясының жетіспеушілігі мәселесін шешудегі маңызды қадамдардың бірі болды. 2022 жылдың шілдесінде Шелек жел электр станция жобасы толық қуатында іске қосылып, пайдалануға берілді. Өткен жылы нысанда 240 миллион киловатт-сағат экологиялық таза энергия өндірілді. Бұл 70 мың үйді тұрақты электр энергиясымен қамтамасыз етті. Сонымен қатар, көмір қышқыл газының шығарындыларын 160 мың тоннаға қысқартуға мүмкіндік берді. Дәл осы жерде станцияны басқару орталығы орналасқан. Мұнда әр құрылғы мен әр жабдықтың жұмысын бақылап отыру мүмкіндігі бар. Осы жерде біздің жұмысымыз барлық құрал жабдықтардың қалыпты жұмыс істеуін қадағалау, желдің жылдамдығына қарап, қуат көздері мөлшерден артық кетпеуін бақылап отырамыз. Бұдан бөлек орталыққа белгіленген уақытта баяндама жасап отырамыз. Егер төтенше жағдай бола қалса, онда станцияны толық өшіреміз. Жұмысқа кірерде 2 ай оқу курсынан өттік. Онда өрт қауіпсіздігінен бастап барлық аппаратпен жұмыс істеуді үйретті. Шелек жел электр станциясының құрылыс кезінде бұл жерде мыңдаған адамға жұмыс орны ашылды. Жоба операторларының айтуынша, қазақстандық қызметкерлердің біліктілігі мен шеберлігіне әрқашан сүйеніп, станция қызметін сәтті іске асыруда. Қазір жел электр станциясында өндірістік және пайдалану персоналының 8 өкілі және тыл қызметінде 4 жұмысшы бар. Осы 12 адамның барлығы да Шелек ауылынан шыққан. Бұл Power China компаниясы жергілікті халықты жұмыспен қамтуға да үлес қосып жатқанын көрсетеді. Болашақта біз Шелек ауылынан тағы да адамдарды жұмыс қалу мәселесіне ерекше назар аударатын боламыз. Қазір жел электр станциясында жалпы қуаты 60 мегаватт болатын 24 жел құрылғысы іске қосылған. Болашақта олардың санын көбейту жоспарлануда. Мы намерены развивать данный проект с компанией Power China и увеличить мощность. Біз бұл жобаны Power China компаниясымен дамытып, Шелек дәлізіндегі жаңартылған энергия көздерінің қуатын 60 мегаваттан 810 мегаватқа дейін арттыруға ниеттіміз. Біз халықаралық Астана форумы аясында тиісті келісімдерге қол қойдық. Қазір жобаны мерзімінде іске асыру үшін тиісті жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Шелек дәлізіндегі жел электр станциясы Қазақстан мен Қытайдың белдеу және жол бастамасын бірлесіп іске асыру аясындағы маңызды жоба саналады. Болашақта екі ел бастаманы Қазақстанның жарқын жол жаңа экономикалық бағдарламасымен одан әрі ұштастыруды жоспарлап отыр. Оның шеңберінде таза энергетика саласындағы ынтымақтастықты одан әрі арттыратын болады. Қазақстан мен Қытай белдеу және жол бастамасы аясында энергетикалық ынтымақтастық саласында берік байланыс орнатты. 2010 жылы Қазақстанда ұзындығы 1,5 мың шақырымға жуық газ құбырын салу жобасы іске қосылды. Бүгінде аталған құбыр арқылы Қытай қалалары табиғи газдың көп мөлшерін алып отыр. Құбырлар Қытайдың Гоби шөлді аймағы арқылы өтеді. Ол жерде бірнеше компрессорлық станциялар тұрғызылған. Ғалымжан Сәпенов осындай станцияда 4 жылдан астам уақыт жұмыс істейді. Ол 40 оператордан тұратын топтың жетекшісі. Ғалымжан және оның әріптестері күн сайын жабдықтардың дұрыс жұмыс істеп тұрғандығын тексеріп, компрессорлардың жұмысын бақылап жүреді. Біздің станцияға құбыр мен газ келгенде оның қысымы 74 гигапаскаль болады, ал біз қысымды 98 гигапаскальға дейін арттырамыз. Еліміздің Бейнеу қаласынан бастау алатын магистральдық газ құбыры Қазақстанның оңтүстік арқылы Шымкентке дейін өтеді. Содан кейін ол әлемдегі ең ірі құбыр жобасы ретінде белгілі Қытай Орталық Азия газ құбырымен біріктіріледі. Одан әрі шығысқа қарай Қытайдың Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданына жеткізіледі. Осы жерде қазақстандық газ құбыры Қытайдың батыс шығыс құбырымен біріктіріліп, ол арқылы көк отын Қытайдың әртүрлі аймақтарына, соның ішінде Шанхай, Фуджоу және Сянган сияқты қалаларға жеткізіледі. Құбырды салу және оны пайдаланудың әлеуметтік маңызы бар. Мысалы, құбыр бойында орналасқан елді мекендерге қосымша инвестиция тартылады және сол жерлерде қосымша жұмыс орындары ашылады. Бүгінде біздің компанияда барлығы 1250 жергілікті қызметкер жұмыс істейді. Оның ішінде станция операторлары мен басқа да қызмет көрсету персоналы бар. Бұл құбыр арқылы газ тек Қытайға ғана емес, Қазақстанның да көптеген қалалары мен елді мекендеріне жеткізіледі. Газ құбырының бойында көгілдір отынды аймақтарға таратуға мүмкіндік беретін 23 орын бар. Дәл осы құбырда газды Астанаға апаратын желіні көруге болады. Яғни Қазақстанның астанасында пайдаланатын табиғи газ да осы құбырдан келеді.
Бүгінде газ құбырының жылдық өткізу қабілеті 15 миллиард текше метрге жетті. Бұл газдың мөлшері бір жыл бойы 40 миллион отбасын қамтамасыз етуге жеткілікті. Сонымен қатар, газ құбыры іске қосылған сәттен бастап, экологиялық таза энергия, атмосфераға көмірқышқыл газының шығарындыларын 200 миллион тоннаға дейін азайтуға мүмкіндік берді. Қытайдың өнеркәсіп секторындағы іскерлік белсенділік индексі осы жылдың 6 айында алғаш рет өсім көрсетті. Қытай Халық Республикасы мемлекеттік статистика басқармасының мәліметі бойынша менеджерлердің сатып алу индексі деп аталатын PMI көрсеткіші 42-те 50.2% құрады. Бұл алдыңғы аймен салыстырғанда 0.5% артық. Көрсеткіш 50 деген пункттен жоғары болса, онда нәтиже жақсы дегенді білдіреді. Ал 50-ден төмен болса, көрсеткіштер нашарлағанының белгісі. Қытайдың өнеркәсіптегі іскерлік белсенділік индексі жаз бойы өсім көрсеткенмен, негізгі мәнді күздің алғашқы күндерінде ғана бағындыра білді. Ең жақсы нәтижелерді жабдықты өндіру, жоғары технологиялық өндіріс және халық тұтынатын тауарлар өнеркәсібі көрсетті. Жалпы Қытай экономикасы қайта қалпына келіп жатқанын өндірістік емес сектордағы іскерлік белсенділік индексінің өсуінен де байқауға болады. Ол бір айда 0.7 пунктке көтеріліп, 51.7%-ға жетті. Сондай-ақ жазғы аптап ыстықтың басылуы мен жаңбырлы маусымның аяқталуы құрылыс саласына оң әсер етті. Мұндағы индекс бірден 2.5 пунктке өсіп, 56.2%-ға дейін көтерілді. Қытайда жыл сайын 200-ден астам робототехникалық компаниялар ашылып, нарыққа өз өнімдерін ұсынуда. Осындай компаниялардың бірі Шэньчжэндік стартап UiBot Robotics. Ол 5 жыл ішінде нарықтан өз орнын тауып қана қоймай, 5000-нан астам өнеркәсіптік робот сатып үлгерді. Бүгінде аталған компания кішкентай алыптардың ұлттық тізіміне енген. Қытай Халық Республикасы өнеркәсіп және ақпараттандыру министрлігі бұл мәртебені жыл сайын белгілі бір технологиялық өндірісте жетістікке жеткен шағын көшбасшы компанияларға береді. Қытайда өнеркәсіптік өнімдерге деген сұраныс өте үлкен. Осының арқасында көптеген компаниялар құрылып, сұранысты қанағаттандыра бастады. Олардың қатарында біздің компания да бар. Біз жұмысты енді бастаған кезде робот құрастыруға керек компоненттерді бірнеше шетелдік компаниялар ғана сататын. Бүгінде осындай жабдықтар Қытай нарығында көптеп сатылады. UiBot автономды өнеркәсіптік роботтарға маманданған. Оларға кабельдер мен ток көздері қажет емес, және үлкен аумақтарда жұмыс істей алады. Олар көбінесе қойма операцияларын автоматтандыру үшін қолданылады. Шэньчжэнь компаниясының клиенттерінің қатарында әлемге әйгілі француздық Мишлен шиналарын өндіруші, әлемдік жедел жеткізу нарығының көшбасшысы, сондай-ақ әлемдегі ең ірі Тайвань компаниялары бар. Менің ойымша, бүгінде біздің роботтар көптеген компанияларға қажет, себебі саладағы әртүрлі компаниялар өндіріс тиімділігін арттыру үшін озық робототехникалық технологияларды біріктіру мүмкіндіктерін зерттеуде бізге қосылуда. Робототехника саласы Қытайда жасалған 2025 мемлекеттік өнеркәсіптік даму бағдарламасының 10 басым секторының бірі болып табылады. 10 жыл бұрын Қытай билігі өнеркәсіпте көп еңбекті қажет ететін ауыр жұмыстарды жоғары технологиямен алмастыруды мақсат етіп қойды. Сол кездің өзінде елдегі арзан жұмыс күштері азайып бара жатқаны белгілі еді. Ал өнеркәсіптік роботтар бұл мәселенің орнын толтыруға арналған. Біз тұтынушылардан сауда палаталарынан және сауда өкілдіктерінен көптеген жақсы пікір алып отырамыз және үнемі байланыстамыз. Қытайда жұмыс күшінің шығындары өсіп жатыр, ал инвесторлар кіріс деңгейі жоғары басқа елдерге ағылуда. Бірақ Қытай инфрақұрылымының үздіксіз дамуын ескере отырып, жоғары технологиялық өндірісті орналастыратын санаулы елдердің бірі болады. Бүгінде Қытайда дүние жүзіндегі өнеркәсіптік роботтардың тең жартысы өндіріледі. Бірақ олардың жұмыс күшіндегі үлесі бойынша ол Корея, Жапония, Сингапур және Германиядан кейінгі 5-ші орында. Қытайлық робототехника өндірісінің көлемі жылына шамамен 5%-ға өсуде. Егер осы қарқын сақталатын болса, 7 жылдан кейін Қытай мемлекеті өнеркәсіп роботтарын өндіруде 1-ші орынға шығады. Бейжіңде қаза тапқан батырлар ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Тяньаньмэнь алаңындағы іс-шараға Қытай Халық Республикасы төрағасы Син Цзиньпин және басқа да жоғары лауазымды тұлғалар, партия және қоғам қайраткерлері қатысты. Осындай естелік іс-шаралар бүкіл елде ұйымдастырылады. Қытай Халық Республикасының тұрғындары отанын қорғап, өз өмірін қиғандарды еске алып, оларға тағзым етеді. Батырларды еске алу күні 2014 жылғы тамыздың 31-де. Бүкіл қытайлық халық өкілдері жиналса, тұрақты комитетінің 12
12-ші шақырылымда бекітілді. Қаза тапқан батырларды еске алу күнінің Қытай Халық Республикасының құрылған күні қарсаңында аталып өтілуі бекер емес. Біріншіден, осылайша ел тұрғындары халық қаһармандарына құрмет көрсетеді. Екіншіден, 1949 жылы 30 қыркүйекте Бейжіңдегі Тяньаньмэнь алаңында халық батырларына арналған ескерткіштің іргетасы қаланды. Бірінші қазан күні Цинхай Тибет таулы аймақтарын зерттеуге арналған кешенді ғылыми экспедицияның 18 мүшесі Қытай-Непал шекарасындағы Гималайдың Чоойу шыңына көтерілді. Оның биіктігі 8201 метр. Бұл көрсеткіш бойынша ол әлемде 6-шы орында. Қытай экспедициясының қатысушылары соңғы жарты жылда осымен екінші биік шыңды бағындырып отыр. Мамыр айында олар әлемдегі ең биік шың саналатын Джомолунгмада зерттеу жұмыстарын жүргізді. Ғалымдардың басты мақсаты – қоршаған ортаны қорғау. Олар биік шыңдарда автоматты метеостанцияларды орнатады. Таулардың климатқа қалай әсер ететінін және жаһандық климаттың өзгеруі тауларға қалай әсер ететінін анықтайды. Бұдан бөлек тау жыныстарының және қар мен мұздың үлгілерін жинап зерттеу өткізеді. Қытайда мерекелік күндер әлі де жалғасуда. Демалыста жолаушылар ағыны бірден көбейіп рекордтық деңгейге жетті. Осы күндері жолаушылар автокөлікпен 36 миллион сапар жасап, былтырғы көрсеткіштен 27% асып түсті. Ал су көлігімен жасалған сапарлар саны 35% өсім көрсетсе, әуе кемесі арқылы саяхаттау көрсеткіші 218% бірақ көтерілген. Қытай Халық Республикасы мәдениет және Туризм министрлігі биыл ел ішінде 900 миллионға жуық сапар болады деп болжам жасаған. Туризмнен түсетін табыс көлемі 780 миллиард юань, немесе 107 миллиард ақш долларынан асады деп күтілуде. Тек Қытайдың оңтүстік батысында ғана кем дегенде 18 миллион адам темір жол мен әуежайларды пайдаланып, туризмнің дамуына өз үлестерін қосады деп күтілуде. Мерекелік демалыс күндері Қытайдың көлік жүйесі қатты сыналатын кезең. Себебі бұл күндері елдегі жолаушылар ағыны күрт өсіп, шетелге саяхаттайтындар саны 1,5 миллионнан асып түседі. Бұл былтырғы осы кезеңдегі көрсеткішпен салыстырғанда 3 есе көп болады. Бұл жамды Қытай Халық Республикасының көші-қон істері жөніндегі мемлекеттік басқармасы жариялады. 28 қыркүйекте елде тек теміржол арқылы жүрген жолаушылардың саны 18 миллионнан асты. Ал демалыс күні бұл көрсеткіш рекордтық деңгейге жетіп, 20 миллионнан асады деген болжам бар. Жалпы қыркүйектің 27-сі мен 8 қазан аралығында теміржолмен сапарлағандардың саны 190 миллион адамнан асады деп күтіліп отыр. Сондай-ақ елдегі ірі әуежайларда жолаушылар ағыны артқан. Бір тәулікте Бейжіңнің Шоуду әуежайынан орташа есеппен 27 мың, Шанхайдағы Пудун әуежайында 70 мың және Гуанчжоудағы Байюнь кедендік бақылау бекетінен 38 мың жолаушы өтеді деп күтілуде. Айта кетейін, елдегі күздің ортасы және Қытай Халық Республикасының құрылған күніне арналған мереке күндері 6 қазанға дейін жалғасады.